Бул будан 2000 жыл бурун өмүр сүргөн Иса деген киши тууралуу аңгеме. Иса тууралуу шындыкты алгач ирет балалар калай билген билмейбиз. Ол булай болуу мүмкүн. Сен бирөө көрдүмө? Эч ким? Мен эле. Сен ше? Көрмөгөн болом. Жарай, тез кетейик. Буня, сен не десең оди? Мен Исаны Кудай жиберди деп ойлойм. Кереметтер жасагандыктан ба? Мунун баары сыйкыр болсо ше? Иә, мунун баарын сен калай түшүндүрөсүң? Маселе сонда, Жоэл. Мен эчтеңени түшүндүргө тийиш эмесмин. Кереметтерди бир Кудай гана истей алады. Бул сокурлар көрө алатын болгонда ма? Иә. Осы кереметтерге мен сенбейм. Мен сенемин. Сара, сен мында неғып жүрсің? Эсекке жем берүүдү умутуппун. Сендер Иса тууралуу айтып жаткандарыңды эстегенде, менин де тыңдагым келди. Иса тууралуу сен эмне билесиң? Көп билемин. Менин ажем онун шешеси Мариямды биледи. Ол маган Иса тууралуу айткан. Онун калай тууганын жана башкасын. Бул шынымен таң каларлык окуя. Мариям жас кыз болгон жана Назаретте туратын. Ол турмушка чыкпаган, бирок Жусуп деген жигитке айттырылган эди. Кудай оган Жабриил деген периштени жиберди. Коркпа, Мариям. Саган Кудай рахымын сүрдү. Боюңа бала бүтүп, ул табасың. Онун атын Иса деп коясың. Кайтып улай болот. Жерге жакындаган жокмун го. Сенин үстүңө киелер рух келип, кудуреттүү Кудайдын күчү саган көлөңкөсүн түшүрөт. Сондуктан да сен табатын киел бала Кудайдын улу деп аталат. Перишти Мариямды шуштан болар. Перишти келип сөйлей бастаса, мен коркуп калар эдим. Сосу не болду? Рим патшасы Августен. Барлык адамдар өздеринин туган каласына барып, сонда тизимге тиркелүү туралы өкмөт заң чыгарды. Ягъни өздеринин аттарын бир тизимге жазады. Жусуп те Мариямды алып, туган каласы Бетлехемге барууга жолго чыкты. Олар Бетлехемге келгенде кала халыккалык толу болуп, оларга конатын жер табылмады. Эч жерден орун табылмады да, олар корага барып жайгашты. Мынау сыяктымы? Иа, осы сыякты. Дәр сол түндө Иса туулду. Сол өңүргө жакын таулы жерде малчылар жүрөтүн. Олар койларын күзөтүп жүрөдү. Кенеттен күтпөгөн жерден периштени көрдү. Осы түні Дәуіт патшаның қаласында сендердің құтқарушыларың дүниеге келді. Ол иеміз Мәсіх. Малшылар сәбиді көру үшін тез барды. Ол ақырда жатты. Елестете аласыңдар ма? Оны менің есегіме шөп салатын оттыққа ұқсас ақырға салып қойды. Иса туғаннан кейін Мәриям мен Жүсіп оны Иерусалимдегі ғибадатханаға апарды. Онда олар Құдайды қастерлейтін Шимонды кездестірді. Өзің берген уәдең бойынша мына құлыңды бұл дүниеден босатарсың, Тәңірім. Құдай Шимонға Исаны көрмей өлмейсің деп уәде берген. Өйткені мен құтқарушыңды өз көзіммен көрдім. Бұл Құдайдың өзі таңдаған нәрестесі. Екеуіңе де Құдай жар болсын. Құдай сәби Исаны таңдап алған еді. Ол ержеткеннен кейін жамандық ойлаған, айтқан, істеген адамдарға кешірім әперетін болды. Бұндай істерді Құдай күнә деп атайды. Иса нәресте болды, енді ол ересек адам. Ол бала болды ма екен? Әрине болды. Әжем ол 12 жасында Мәриям мен Жүсіппен бірге Иерусалимге келді деген. Иса ғибадатханаға барып, ұстаздармен әңгімелесті. Мынандай қиын сұрақ қойып отырған бала кімдікі? Ол Назареттен. Бізбен бірге кетті деп едік. Албырттығын кешіріңіздер.
Сосын Иса әке шешесімен үйіне қайтты. Күннен күнге оның ақылы арта түсті. Емі жүретін жолды түзу ғып салыңдар. Бар сай салалар толтырылсын. Күллі тау төбе атаулы аласы артылсын. Бүлде Иса Жақия пайғамбарға келді. Жақия құдайды қастерлейтіндерді суға шомылу рәсімінен өткізді. Ол Исаны да рәсімінен өткізді. Сонда тұрғандардың бәрі көктен Құдайдың даусын естіді. Құдай, сен сүйіктімсің, саған ризамын деді. Сосын Иса не істеді? Ол елді аралап, жұрттың бәріне Құдай туралы айтты. Сәлемет па? Сәлеметсіз бе? Иса өзі өскен Назаретке қайтып келді. Бірде ол мәжіліс ханаға барды. Ақсақалдар одан Құдайдың кітабынан оқып бер деп сұрады. Иса киелі кітаптан мұнан оқып берді. Құдай адамдар өзімен бірге мәңгі өмір сүре алуын қалады. Сол үшін ол Исаны жерге жібермек болды. Жаратқан иенің рухы үстімде. Ол мені жарлыларға ізгі хабар айтуға тағайындады. Мені тұтқындардың босатылып, зағиптардың көретінін, езілгендерді құтқарып, Тәңір кешірім беретін мейірімділік жылын жариялауға жіберді. Жақсы кеңес айтты. Ол ағаш ұстасы Жүсіптің ұлы. Бұрмай, солай ма, мәсіқ бізге қашан келді. Ол жақсы ұстас. Я, дұрыс айтасың. Киелі кітаптағы осы сөздер бүгін орындалды. Кітаптағы орындалды дейді. Оны іске асыру тек құтқарушы Мәсіхтің ғана қолынан келеді. Оны қалай білуге болады? Шындығын айтам, өз елінде пайғамбардың қадірі жоқ. Бұл әлі соңы емес. Иса Галилея көліне барды. Судың ортасына қарай тереңге жүзіп барайық. Достарыңмен бірге сол жерге ауғыр. Ұстаз, біз мұнда түні бойы ауыры болып, түк ұстай алған жоқпыз. Сен айтып тұрған соң тағы да ауыз алып көрейін. Жақып! Жохан! Жақып! Жохан! Қайықтарыңды бері жылыстыңдар. Біздің қайыққа сияқты емес. Шындап болыңдар. Қолымыз бос емес. Біздің де ауыларымыз болық. Әдіш. Қажап. Қажап. Қашан көндір. Ой, емес қашан. Кәне, кәне. Қалыңдар. Тағда. Абайла, абайла. Түсіріп алма. Әдісі. Міне көрем. Исаның Құдайдан келген Петр сол кезде түсінді деп ойлаймын. Бірақ Петр қорықты. Ол өз өмірінде көп қателескен еді. Ал Иса шексіз тазада құдіретті. Петр, мен сияқты күнәһарды Иса қалайша қабылдайды деп ойлады. Қасымнан кет, ием. Мен күнәһар жанмын. Қорықпа. Кетуім керек. Я, маған да кету керек. Менің де. Сау бол. Сау болыңдар. Сау болыңдар. Буня, сен қайда болдың? Достарыңмен тағы қыдырдың ба? Яке. Халетте сонда болды ма? Яке. Сол балаға жолама деп мен саған неше рет айттым. Яке. Оның әкесі Иса жайлы ғажап әңгімелерге сенетінін білесің. Оның несі дұрыс емес? Құдай бізге күшті патшаны жібереді деп сенеміз. Досыңның әкесі ол патша қорада туды дегенге сенеді. Бұл ақылға сыймайды. Халептің әкесінікі шын болса ше? Жоқ, бұ не. Әңгіме осымен аяқталды.
Жарайды. Маған келіп сөзіме құлақ қойыңдар. Шынайы өмірге ие боласыңдар. Құдай мейірім көрсеткен кезде оған бет бұрып сыйыныңдар. Әділетсіздер теріс жолдарынан қайтып, арамзаларын еттерінен бас тартсын. Егер өкініп жаратқан еге келсе, ол шексіз кешіруге дайын. Осылай оның рахмына бөленіп, шат шадыман. Тыңдаңдаршы, сендерге бүгін не болғанын айтып берейін бе? Айтшы. Иса мәжілісханада Құдайдың сүйіспеншілігі туралы айтты. Мәжілісханада көп адам жиналды, және жұрт сыртта да оны тосып тұрған еді. Иса, Иса, жалынам саған қызымды ажалдан құтқаршы. Рахметі көр, 12-ке жаңа толғанда өлгелі жатыр, көмектесші. Өтінем, үйіме кірші. Жайыр, ақылға кел. Жайыр, оны мазалама. Иса! Ұстаздың босқа мазасын алма, қызым өліп қалды. Тек сенімің болсын. Сонда қызың аман қалады. Оның не айтқанын естідіңдер ме? Ол аман қалады дейді. Ол не деді? Ол мүмкін бе? Сендерге білесіңдер ме? Ол аман қалады дейді. Көрейік, не істейді екен? Тағайында жайы. Kızım, dura koy. Tamak beriñdir. Оу, бәрі осылай болды ма? Дәл солай, қыз еш қашан ауырмағандай сап-сау болды. Әкем бұлай дейді, Исаның кейбір достары дұрыс істемей жүр, олар күнәкарлар дейді. Я, солай, бірақ Иса бәрімізді сүйеді, сондықтан да әр адамның қамын ойлайды. Әкем маған Матай туралы айтқан, ол қала қақпасының алдында отырып, жұрттың бәрінен салық жинапты. Соңыма ер. Иса шақырты болуға таңдау алған 12-нің ішінде Матайда болды. Олар бірге ел аралап жұртқа Құдай туралы айтқан оның жақсы достары еді. Солармен бірге Шимон аталған Петрда болды. Петрдің інісі Әндір, Жақып, Жохан, Филипп, Барталмай, әрине Матай, Тома, тағы бір Жақып пен Шимон. Жақыптың інісі Яхуда, және Яхуда Искариот. Олардың бәрін қалай есіне сақтадың? Ол өте ақылды. Өзің ақымақ болған соң солай ойлайсың. Онда емеспін. Жаман есегіңнен ақылды емессің. Әй, мақтаншақ, бұл менің досым. Кім мақтаншақ? Кім? Тиіспе оған. Сонда мен тоқтататынмын. Сен бе? Сол, көрсет оған. Сен дегенсің. Ұр оны, ұр. Сол керек. Сол, бер. Көрсет оған. Сол, сол. Кәне, сен дегенсің. Ұр оны, көрсет оған. Әй, балаға. Кәне, сол керек. Соғын. Ай, ашыды. Жараны емдемесе жаман болады. Не боп қалды? Ол төбелесті. Сенен сұрап тұрғаным жоқ, Лия. Кешіріңіз. Мен Халеппен төбелестім. Олар Иса туралы сөйлесті. Достарымен ылғи Сараның қорасында кездеседі. Иса жайлы сол әңгімелерден жақсылық күтпе. Ол патшамыз емес, ешқашан болмайды да. Бірақ әке, оны шынымен Құдай жіберген шығар. Болды енді. Сен олыңмен аздап қатаң емессің бе? Мен олай деп ойламайым. Жуырда мұның маңызы болмайды. Оның ізбасарларының арасында сатқын бар деп естідім. Олай болса, ол тыныштықты ұзаққа бұза қоймас. Жауыңды да жақсы көр.
Таспен атқанды аспен ат. Қарғайтындарға игілік леп сыйыныңдар. Егер бетіңнің бір жағынан ұрса, екінші жағын тағы тос. Ал біреу шапаныңды шешіп алса, көйлегіңді қоса бер. Сұраған мүсәпірге қайырым ет. Егер бір нәрсеңді тартып алса, қайтып оны талап етпе. Сендерге басқалар не жасасын десеңдер, оларға да солай етіңдер. Мына кісімен таныссам болғаны. Сонда бұл құтқарушы Мәсіх болғаны ма? Мәсіх деген жолы не айтпақ болды? Олар бұл туралы мәжіліс ханы да айтқан. Мәсіх дегеніміз уәделенген патша. Оған еріп барайық. Жасаған кереметтерін көрдің бе? Ол арыға жағын. Ол тіпті салықшылар мен әрі күнәһарлар мен дос болды. Мына оманда не қып жүр? Білмеймін. Не істеп жатыр? Оның кім екенін білемін, Шимон. Әуелі мұны антыңда. Бір күні екі адам біреуден қарыз алыпты. Біреу 500, екіншісі 50 күміс ақша. Бірақ олар борыштарын өтей алмай, қарыз беруші екеуінде кешіріпті. Қайсы оны көбірек жақсы көреді? Қарызы көбі көбірек жақсы көреді де. Дұрыс айтасың. Мына әйелге қарашы. Сен маған үйіңе келгенде аяғымды жуатын су да бермедің. Ал бұл аяғымды көз жасымен жуды да, басын иіп шашымен сүртті. Сен мені бетінен де сүймедің. Ал ол болса шөпілдетіп аяғымды сүйді. Сен құрметте басыма май жақпадың. Ал ол менің аяғыма іс май жақты. Саған айтам, мұның көрсеткен зор махаббаты оның барлық күнәдан тазарғандығын білдіреді. Кімнің аз ғана күнәсі кешірілсе, олар жақсы көреді. Күнәлерің кешірілді. Сен айтшы күнәлерді кешірді. Айтын бола өзігім. Сөйле, сөйле. Құдайға тіл тигізу. Сенің үшін құтқарылдың, аман есен қайт. Мені жоғары көтерші. Мәсіх. Келе егім ашық. Дәл өзі. Енді көрдің бе? Сол пайғамбар. Иә, пайғамбардың дәл өзі. Қарандар, қарандар. Міне, міне. Бір диқан тұқым себуге шықты. Тұқым шашқан кезде дәннің кейбіреуі жол бойына түсіп, тапталып қалды. Оны құстар шоқып жеп қойды. Біраз дән тастаққа түсті, сәл тамыр жайған соң, әрі қарай өсуге ылғал жетпей, мүлдем қурап қалды. Кейбір дән тікеннің арасына түсіп, көктей бастаған кезде қалың тікен өсірмей тастады. Бірақ құнарлы жерге түскендері жайқалып өсіп, көп түйін салды. Әр сабақтан 100 дән шықты. Әңгіменің мәнісі мынандай. Дән дегеніміз Құдай сөзі. Жол бойына сүкені, Құдай сөзін естігендер. Ал олар сенімі ұялап, күнәдан арылмасын деп, шайтан жүректерінен Құдай сөзін алып кетеді. Ал тастағы жерге түскен дән дегеніміз, Құдай сөзін есіп, қабыл алғандар.
Bırak tamırları yok. Senimleri uzakka varmaydı. Başlarına iş tüsüp sınavlar sattı, taykıp şağa geled. Kalın tüken arasına tüskünden degenimiz olar Kuday sözüne istigen ben. Kündelikte tırşılıktın hareketi onu müldüm tınşıktırıp tastaydı. Demek odan önüm de olmaydı. Al kunarlı jerge tüskünden. Ol Kuday sözünü estip ızgı taza gömüldürüne saktağandar. Olar şıdamdılık pen önüm bered. Suğa batamız. Dayalatı demez mi? Ustaz oyan. Ustaz. Ustaz. Kutkar. Ustaz. Suğdan kayıptan tövbe göre. Suğa batamız. Batparamız. Doğrudan ısında kaldık. Ustaz. Ustaz. Oyan. Ustaz. İzlediğiniz için suğa batamız. Ustaz. Kılıçın boldu. Kayık suğa getip barat. Kurdumlar getirdim. Kutkarımız da ustaz. Biz köpüz. Kutkar. Ustaz. Kutkar. Kutkar. Ustaz. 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 Kutkar. Kutkar. Oğul denizde bu ustandırın zaten. Oğul kajam. Aşaldım. Kutkardım. Kudayım adakta alsın. Kudayım mengülüm. Kudayım adakta. Сенімдерің қайда? Мынау ұнайды. Бағасы қанша? Натан, Натан! Естідіңдер ме? Иса жақын жерде. Ол мұнда келе жатыр ма? Ол қалаға жақындады. Кәне, сонда барайық. Иә, барайық. Буня, ұрғанымды кешір. Кешіресің бе? Ustaz, buna halıqtı taratıp şiber. Kün batpa yerte şarıqta mağaydağı kıstaqtarga barıp özlerine jatar orın men tamak tavıp alsın. Kul azıgan dalada tırmız koy. Sender qayta tamaqtı olarga berindir. Bar bolğanı bes külşe men ek aqbalıq. Ol kimge jetet. Жердің нәрі осынанды бізге бұйыртып отырған әлемнің әміршісі, құдіреті күшті Құдай. Саған мың да бір алғысымызды айтамыз. Оқо, міне ғажап. Нағыз керемет қой. Сана Құдай жібергенде сен әлі сенбейсің бе? Сен қайда болдың? Әке, мен шындықты айтуым керек. Біз Исаны көруге бардық. Неге? Өз көзімен көрсем де, бұған әлі сенбей тұрмын. Екі балықпен біраз күлшеден сонша тамақ жасап, күлі жұртты тойдырды. Жонатан, кім біледі, ал бұл шынымен де мәсіх болып қалар.
Мондай бекер сөзге сен ұшып олма. Біз не істеуіміз керек? Тауратта не жазылған? Онда не оқып жүрсің? Құдай еңді шын жүректен, бүкіл жан дүниеңмен, бар күшіңмен, ақыл ойыңмен сүй. Және өзіңді қалай сүйсең, маңайында кісіні де солай сүй. Дұрыс айттың, осылай істесең мәңгі өмір сүресің. Маңайымдағы кісі кім? Бір адам жолаушылап Иерусалимнен Иерихонға беттепті. Жолда қарақшылар жаралап, кейімін сыпырып алыпты да шалажансар күйінде тастап кетіпті. Сол жолымен келе жатқан бір діни қызметкер әлгі адамды көреді де жанынан өтіп жүре береді. Дәл солай ғибадатхана қызметшісі де сол жолымен келе жатады. Жаралы адамға бір қарап, ол да тоқтамай өте шығады. Ал самариялы бір жолаушы әлгі адамның жанына келіп, сорлы бейбақты қатты аяп кетеді. Самариялық жолаушы оның жарасын таңып, есегіне мінгізіп, мейманханаға алып келеді, түні бойы күтіп бағады. Кетерінде ауруға бас көз боп қамқорлық жаса деп, мейманхана қожайынына 2 күміс теңге береді. Қайтып келген соң барлық шығынын төлеймін дейді. Ал енді осы тоналған бейбаққа жаңағы шөуінің қайсысы маңайындағы кісі болды? Жақсылық көрсеткені жақ. Дәл осылай істейтін болыңдар. Балалардың маған келуіне жол беріп кедергі жасамаңдар. Құдай патшалығы осылардыкі. Сендерге шынын айтайын. Кім Құдай патшалығын бала сияқты қабылдамаса, оған кіре алмайды. Кім осындай сәбиді менің атымнан қабылдаса, соның мені де қабыл алғаны. Ал мені қабылдаса, демек мені жіберген әкемді қабыл алғаны. Өйткен араларындағы ең кіші, ең ұлыларың. Қайыр садақа беріңіз. Көмектесіңіз. Көмектесіңіз. Әй, пендем не болып жатыр? Назареттік Иса жарғаны жанымен өтіп кетті. Өтінеміз. Көмектесіңіздер. О, құрметті Иса! Дәуіттің ұрпағы! Рахметі көр! Ол кереметтер жасайды. Мүмкін ол мұнды бәрі өзі көрек. Бізге көмектесуге оның құдіреті жете ме екен? Жарайды енді. Маған айтар не тілегің бар? Жарық дүниені бір көрсем. Тілегің болсын. Сенімің арқылы құтқарылдым. Оғашам. Құдай оғашам. Көріп тұрмын. Көріп тұрмын. Тәңірейен ерәрі. Жеттен дейдергенің. Бұл адам нағыз пайғамбардың өз. Ол Назаретті Иса. Құдіреті көзді ұстас, құтқара көрмеді. Міне. Міне ол. Қарамды. Әне. Қара. Әне. Ол кереметтер қашай. Мен күнәһарларымды құтқара көр. Оғашамызге ақиқат жолды көрсетші. Қожам. Бәріңді көріңіз. Иә, мен де оны көріп тұрмын. Міне ол. Қарамды. Оғашам. Мына кісін неге ағаш қыл өрмелейді? Ол аласа, сосын жұрттан түк көре алмайды. Тез төменсіз, ақай. Бүгін сенің үйіңде қонақ болуың керек. Менің бе? Ол күнәһардың үйіне қонаққа барады. Оның үйіне кім барушы еді? Неге барады екен? Ол салық жинаушы. Зақай Исаны қайдан таниды? Бай ғой. Бармай ақ қойған дұрыс болар еді. Өте дәмді. Маған ірімшікті әперіп жіберіңіз. Әміне кейіңіз? Алма ма? Таңмас. Тамара таңмас. Өте жақсы. Сұмсың ба? Иә, иә. Міне кейіңіз? Кәне? Қалайық. Байлығымның тең жарсын жарыларға таратып берем. Ал біреудің ақсын, жеген болсам, оған 4 есе артық қып, қазір қайтарамын. Сенейін бе, сенбейін бе? Мұна салық алушы жиған мүлкін шынымен таратып беріп жатырма, кісі сенбейтін нәрсе.
Бүгін осы іші құтқарылды. Бұл адам да Ибрайым атаның ұрпағы ғой. Мен адасқандарды деп құтқаруға көктен келдім. Тыңдап алыңдар. Біз Иерусалим көрлеп барамыз. Сонда пайғамбарлардың мен туралы алдын ала айтқандары іске асады. Мені басқұлттың адамдарына ұстап береді. Олар мазақтап, бетіме түкіріп қорлап, қамшымен сабайды. Ақырында өлтіреді. Бірақ үшінші күні қайта тірілемін. Сәлем, Сара. Сәлем. Сәлем. Тоқтаңдар, мұнда бір өзгеріс бар сияқты. Я, Сараның есегі жоғалыпты. Жоғалған жоқ. Оны біреуге уақытша бердім. Сенің жаман есегің кімге керек болып қапты? Ұстаз, шәкірттеріңіз шуламаңдар деп айтшы. Шынын айтам, егер олар үндемесе, тіпті тастар айғай салар еді. Есендік тілеймін, мәртебеңіз өлсе берсін, аман болыңыз. Бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он. 22, 23, 24, 25, 26, 27. Лисай неге ашуланды? Ғибадат хана Құдайға сыйыну орны, бірақ олар оны базарға айналдырды. Киелік тапта! Менің үйім ғибадат қана болсын делінген. Сендер оны қарақшылар ортасына айналдырдыңдар. Анау мені малыма қарай бара жатыр. Ұстаңдар ананы! Ұстаңдар! Жібермеңдер! Аз да болса қабыл ал. Бұдан артықты қимайсың ба? Шын айтамын. Мына бишара жесір бәрінен де көп берді. Басқалар тек өздерінен артылғанын ғана садақ етсе. Бұл әйел жарлы бола тұра. Күнелтетін нәрсесінің бәрін берді. Ұстаз, мұның бәрін шын айтып тұрғаныңды білеміз. Адамдардың бет жүзіне қарамай, арасында да жұртты Құдайдың жолына үйретесің. Айтшы, дінсіз Рим патшасына салық төлеуіміз Құдайдың заңына қайшы келмей ме? Абай бал қожам, алдап қармаққа түсірмекші. Бір күміс теңге беріңіз. Күміс теңге деді ме? Мұнда кімнің суретімен аты бар? Римдік патшанікі! Олай болса, патшаға тиісіні патшаға, Құдайға тиісіні Құдайға беріңдер. Сен бұған не дейсің? Айтыр тұрғаны. Енді не деп жауап бересің? Не айтыр? Жарайсың, ұстамдар, тыңдай. Петр ғой, қалай ойлайсың, не істеп жатыр? Құтқарылу мейрамына тамақ сатып алып жатса керек. Мен азап шегер алдында мына құтқарылу мейрамының асын сендермен бірге жеуді аңсап едім.
Kuday patşalığında kutkarlı tolukta yüzük asqanşa men osı astı budan bulay işpeyimin. Kudreti güçlü Kuday alemnin iyesi. Rizik etsin dep bizge yüzüm şırının berdin. Mınan alıp öz ara bölüsün der. Мейірім шапағаты шексіз жаратқан ие, ризығымыз үшін сен бізге астық бердің. Бұл сендер үшін беріліп жатқан денем. Мені естеріңе түсіру үшін осылай істеңдер. Мына тостаған, сендер үшін төгіліп жатқан қаныммен бекітілген жаңа келісім. Al meni öz qolmen ustap beretin opasız menimen birge dastarxan basında otur. Kökten gelgen men Kuday aldın ala belgilegen jolmen jürem, birek opasızdık etken kasiretke qalat. Men emes şığarmın. Mümkün emes. Ne dep kettiniz? Qaysımız? Eşkim olay sıyılmaydı. Beri qarış. Ne deydi? Ne deydi? Opasızdın atın ayt qoşam. O qoşam. Men seni men türmege de өлімге де бару қазірмін. Саған айтам, Петр, таңға тез шақырғанша мені танымаймын деп үш рет менен танасың. Жоғарғы кеңес шешімін шығарды. Жонатан, не болды? Бұл патша сымақтың билігінің ақыры таяп қалғанға ұқсайды. Жаңа ғана кеңестен хабар алдым. Исаның шәкірттерінің біреуі Яхуда Исқариот, оны ұстауға көмектесемін деп келісті. Олар оны бұндайға қалай көндірді екен? Оп оңай. Не бәрі 30 күн сақшаға. Кешке олар Исаны тұтқындап, қашып кетпеу үшін қажетінің бәрін жасай. Жоқ. Өйтпеңізші. Яхуда. Бетінен сүйіп тұрып ақмаған опасыздық жасайсың ба? Қошам, қанжарымен шауып тастайық. Тез мұраны тұтқындаңдар. Тоқтатыңдар. Мынауға жап қой. Қарақшын ұстайтындай семсермен сойыл алып келдіңдер ме? Күн сайын ғибадатханада бірге болғанда маған қарсы қол көтермедіңдер. Ал қазір орайларын келіп, қаратүнек билік жүргізіп жатыр. Тұтқындаңдар. Шаның шапанының сиқы. Алдымызда не болатынын болжамдап бер. Бізді күнәдан құтқарасың ба? Мәртебелі тақсыр, қалай құтқарасың, а? Ей! Міне, мынау да Исаның жанында жүрген. Жеңгей, оны танымаймын ғой. Оларды бірге көрген. Сен де солардың бірісің. Жоқ, мен емеспін.
Расында да бұл Исаның артынан еріп жүрген. Өзі де Галилеялық қой. Ей, кетші! Не деп тұрсың? Не айтып тұрғаныңды түсінбеймін. İsa, İsa bəliga şıradı, tezirek başqalara aytu kerek. Ayt, kim sen soqta? Paygamber bolsan. Qazir kim soqatın ayt. Toqtatınglar. Toqtat deyim. Kengeske alıp jürüngler. Jür. Шыныңды айтша, құтқарушы мәсіхсің бе? Мен айтсам да, бәрібір сенбейсіңдер. Сендерге сұрақ қойсам да, бәрібір жауап бермейсіңдер. Тағайындалған білеуші қазірден бастап Құдайдың оң жағында отыратын болады. Онда сен Құдайдың ұлысың ба? Сол екеніңді өзің айтып тұрсың. Bulay dege onun kanday haqısı var. Bulay dege onun kanday haqısı var. Onun jaña ne degenin osı tağan birimiz de istedi. Aytıp turğan sözün qaraş bunu. Biz bunu Amirşi Pilatqa alıp baramız. Duras aytat, aparıñdar. Tezdetip aparıñdar. Aparıñdar bunu. Kete bersin. Alıp ketiñdir tezdetip. Bolmadı, bolmadı. İsa'nı Ponti Pilatqa apara jatır. Pilatqa? О, ең зұлым римдік әмірші ғой, білесіңдер ме? Ол мыңдаған адамды айқышқа керіп өлтіртті. Жүр! Соншама ерте жиналып мені не күтіп тұрсыңдар? Жұртты азғырып жүрген зұлымды алып келдік. Ғибадатхана базарында халықтың арасында бүлік туғызды. Қандай жаза бұйырасыз? Үкімін шығарыңыз. Мен бұл адамнан ешқандай кінә таппай тұрмын. Күнәсі толып жатыр. Жұртты үкіметке салық төлемеңдер деп азғырып, өзін құтқарушы патша мәсіхпін дейді. Патша? Сен яхудилердің патшасысың ба? Өзің айтып тұрсың. Галилеяда бүлігін бастаған соң енді мұнда келді. Галилеядан? Сен Галилеялықсың ба? Онда? Мұны Ирод анықтасын. Қазір ол Иерусалимде жүр ғой. Оны Иродқа апарыңдар. Соны мен өзіңді кіммін деп атадың? Ана шәкіртім деп ертіп жүргендерің кім? Жұрт сені кісі таңғаларлық небір кереметтерді жасайды дейді.
Мәған көрсетші. Мәртебелі тақсыр, мұнау жұрттың мейін улап шатастырып жүр. Өзін патшамын деп. Жариялат. Мұнау патшама? Мәртебелі тақсыр. Жақсылап сыбағасын беріңдер. Пиватқа қайтарыңдар. Бұл соның билігіне қарасты өлкі. Оны өлімге кесетінде еш қылмысын таппадым. Жақсылап дүре соқтырайында қоя берейік. Мейрам құрметін орай кешірім қып бір тұтқынды зынданнан босатуыңыз керек. Ендіше Бараббаны босатты. Бараббан! Мынаның көзін құртыңыз. Бараббаны босатып беріңіз. Ағашқа кер оны! Ағашқа кер! Сен, дүре соқ! Қандай жамашының жасаған емес. Артқа, шегін, кет бұл жерден. Жолды босар. Жақындамаңдар оған. Шегініңдер. Артқа. Олар оны өлтірмейді ғой, ә? Аррақ тұрыңдар. Жолды босар. Сен. Атың кім? Киренелік Шимонмын. Бері жүр. Ары тұр. Жолдан бұлай. Мұнда, бол, тез. Бол, енді сен. Бол, енді. Арқанды босатыңдар. Әке оларды кешір. Не істегендерін білмейді. Басқаларды құтқарыпты. Енді өзің құтқарып көрсін. Құтқарушы болсаң, өзіңді құтқар. Мұнай қыстан секіріп түсіп кет. Көп қажаптарыңның бірін көрсетші қане. Thank you.
Onda ne yazılgan? Yahudiler patşası. Eğer İsa patşa olsa, onlar nege mını isteydi? Men bilmeymin. Kalay oylaysın. Mümkün ol, Kuday'dan gelgen şığar. İyi olup jatır. Ruhumda senin koluna tapşırağımın. Men ustazğa kabır dayındak koydum. Onun meyitin alayın dep edim. Ala beriñder. Барып, егеміздің денесін дайындауға хош исті зат алып келеміз. Көмек десейін. Бірақ тезірек құтқарылу мейрамы жақындап қалды. İsa'nı eş kaşan köre almaytınıma sene almay tırmın. Toxtaŋdar. Esterinde joq pa? İsa alğı ne dep aytuş edi? Ne? Meniñ esime tüstü. Ol üşinşi künni qayta tirilemin dep aytqan. Qaraŋdar. Zor tasta alıp tastaptı. Tirini ölgendердің арасынан неге іздейсіңдер? Ол мұнда жоқ, тіріліп кетті. Оның Галилеяда жүрген кезінде айтқан сөзін естеріңе түсіріңдер. Көктен келген билеушіні күнәһарларға ұстап беріп айықшыға шегілейді. Ал үшінші күні ол қайта тіріледі. Тыңдаңдар, тас орнынан алып тасталған. Кіріп қарап едік. Қожамыздың жатқаны. Сүйегі жоқ. Жоқ? Сонда күнде жарқыраған екі періште кеп қасымызда тұрып былай деді. Тірі өлгендердің арасынан неге іздейсіңдер деді. Шын айтам. Бұл не өзі? Олар не деп тұр? Шындық па екен? Бізге сеніңдер. Сеніңдер. Көзімізбен көрдік оларды. Өздеріңді барып қараңдар. Қабірдің іші бос тұр. Қожамыз содан шығып кеткен. Петер, сен бізге сен. Thank you.
Емиш шыны мен тирилипти. Петр оны өз көзүмөн көрүптү. Жол жөнөкөй бирге келсек те? Биз оны танымадык. Нан үзген кезде гана бирден таандык. Эм муста, онда неге бар декен ул? Сендерге амандык болсун. Неге абыржыйсыңдар? Немене көшіп айланып тұрсыңдар? Қолыма, аяғыма қараңдар. Сонда мен екеніме көздерің жетеді. Міне қолымнан ұстаңдар. Мына менен көріп тұрғандарыңдай әр уақытта ет пен сүйек болмайды. Сендермен бірге тұрған кезімде алдын ала айтқаным міне осы. Тәуратта, пайғамбарлар жазбаларында және Забурда мен туралы жазылғанның бәрі де орындалуға тиіс еді. Онда былай делінген ғой. Мәсіх азап шегіп өліп, үшінші күні қайта тірілуге тиіс. Менің атымнан Иерусалимнен бастап барлық ұлттарға ізгі хабарды жариялау керек. Теріс жолдан қайтып күнәдан арылтады. Исаны Құдай жіберді деп Халеб алғаш айтқанда сенбеген едім. Бірақ İsa'nın ғажайып кереметтер жасағанын көрдім. Құдайдың сүйіспеншілігі туралы айтқандарын тыңдадым. Және оны қалай азаптап, қалай ұрып соққандарын да көрдім. Оны айқышқа шегелегендерін, жан тапсырғанын, денесін айқыштан түсіріп, әкеткендерін де көрдім. Бірақ İsa'nı тағы да көремін деп ойламап едім. Содан соң Құдай уәдесін орындап, керемет болды. Ол İsa қайта тіріледі деп уәде еткен. Біз Құдай жіберген, біз үшін өмірін қиған құтқарушымыз İsa'ға сенсек, ол бізбен бірге болады. Және онымен мәңгі өмір сүреміз. Мен қуанамын, өйткені дәл соны қалаймын. Ия, қандай керемет хикая, және бәрі рас. Халеб, Жойл, Натан, бұнымен бірге сен де Исаның кім екенін көріп, таң қалдың. Құдай жіберген құтқарушымыз Исаға сенуді таңдағанымды өзің көрдің. Мен оны жүрегіме шақырдым. Сен де соны таңдай аласың. Исадан күнәң үшін кешірім сұрағың келе ме? Мүмкін былай дерсің, мен түсінбеймін. Немесе, алдымен әке шешеммен ақылдасайын. Немесе, мен әл дайын емеспін. Немесе былай дерсің, иә, İsa'nı қазір жүрегіме шақырғым келеді. İsa'dan бар күнәм, тері сойларым, сөздерім мен істерімді кешіруін өтінгім келеді. Және сен оған мәңгі сенімен бірге болым келеді дей аласың. Егер бұған келіссең, сол туралы Құдайға өз сөзіңмен айт. Немесе былай деп сиын. Құдайым, İsa'nın сенен келгеніне сенемін. İsa бар теріс ойларым, сөздерім және істерім үшін құрбан болды. Соған рахмет. Күнәларымды кешіре көр. İsa, мәңгі менімен бірге, жүрегімде болсын. Маған өзің қалағандай болуыма көмектесе көр. Өтінішіме құлақ салғаныңа рахмет. Дәл қазір осылай сиынғың келе ме? Егер де келсең, бірігіп Құдайға сиынайық. Мен жайлап сыйынам. Сен айтқанымды қайталасаң болады. Құдайым, İsa'nın сенен келгеніне сенемін. İsa бар теріс ойларым, сөздерім мен істерім үшін құрбан болды. Соған рахмет. Күнәларымды кешіре көр. İsa мәңгі менімен бірге, менің жүрегімде болсын. Маған өзің қалағандай болуыма көмектесе көр. Өтінішіме құлақ салғаныңа рахмет. Әумин. Құдай сені сүйіп кешіріп, мәңгі сенмен бірге боламын деп уәде етті. Соған ылғи сен. Осылай сыйынған болсаң, ол туралы біреумен, әке шешең, ата әжең, не досыңмен бөлсең игі. Сен өміріңдегі ең таңғажайып істі бастадың.
Бұл Исамен және Құдаймен арадағы достық. Құдайды жақсы танып білуің үшін мынадай кеңес берейін. Оның сөзін киелі кітапты күнде оқы. Құдай саған өз кітабында көп уәде береді. Құдаймен тілдес. Құдайға әр қашан, әр жерде, әр нәрсені айтуыңа болады. Исамен достығың жайлы жақындарыңмен бөліс. Оны танып, сүйетіндермен уақыт өткізуге тырыс. Саған İsa'nın şınayı tarihin oğana aittik. Endi kezek senikü, dostlarına bul turalı aittik.